Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін сіздермен муравейник тортын жасайтын боламыз. Міндетті түрде жасап көріңіздер және де видеоны соңына дейін қараңыздар. Ерітілген сары майымызға қантымызды қосып және де сметананы қосып жақсылап араластырамыз. Ұнымызды електен өткізіп, екі бөлікке бөліп саламыз. Және де жақсылап араластырып қамыр жасаймыз. Дайын болған қамырымызды екі бөлікке бөліп, морозильникқа шамамен 40 минутқа салып қоямыз. Осылай қамырымыз қатты болу керек, біз оны үккіштен өткізіп аламыз. Екі қамырды да бірдей өткізіп аламыз. 180 градуста шамамен 20 минуттай пісіреміз. Кремін жасау үшін бізге 120 грамм бөлме температурасында тұрған сары май қажет, және де оның үстіне 2 ас қасық қант ұнтағын саламыз. Ендігі кезек біз варенка саламыз. Варенканы осылай бір ас қасықтан бөліп саламыз. Міне креміміз дайын болды. Қамырымыз осылай қып-қызыл болып пісіп шығу керек, және де ол үгітіліп тұру қажет. Осылай дайын болған қамырымызды барлығын үгітіп шығамыз. Ендігі кезек дайын болған қамырымызға кремімізді араластырамыз. Және де жақсылап араластыру керек. Міне біздің тортымыз дайын болып шықты. Өте керемет болып шықты. Дәмі деген тіл үйреді. Сіздер де жасап көріңіздер, отбасыларыңызды қуантыңыздар. Және де менің каналыма жазылуды ұмытпаңыздар, пікір қалдырып, лайк басыңыздар. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Аман болыңыздар.